Сәлем достар, карантин. Жалпы карантинді қалай өткізіп жатырсыңдар? Мен өз басым бір жұма болды, жалпы денедегі артық салмақты кетіруге арналған таңғы жаттығулар, отжимание, турник. Осы үш бағытта жұмыстарым жатыр. Таңғы жаттығулар менде күн сайын, яғни үзіліссіз, сол приложение 4-5 күн демі, бір күн демалыс береді. Райымбек, денеңді демалту керек деп, сол кезде ғана демалам, қалған уақытта демалысын жасап жүрмін. Одан кейін отжимание, турник. Осы екі жаттығудың қай приложениесінде да айтылған бір күн арасына демалыс тастау керек деп. Мен отжиманияға бір күн демалыс тастасам, оның орнына демалыс күні турникті жасап жүрмін, яғни кезектестіріп. Бүгін турниктің күні. Турникқа байланысты приложение менде аталады 100 подтягивание. 100 тартылатын болсаң, әрине рахат қой, сол мақсатқа жету керек енді. Мына телефонның рабочий столында көріп тұрғандарыңыздай 100 подтягивание деп аталады. Қазір менде екінші апта жүріп жатыр, өткен апта бір апта болды. Точка А менде осы приложениемен жаттығуды бастаған кезде точка А 4-еу ақ болған. Осыдан соңғы тестілеу жасаған кезде менде 6-ға дейін тартылдым. Мен ойымша жаман емес. Цель, үлкен цель бұл приложение бойынша, яғни атау айтып тұрғандай 100 подтягивание, яғни 100-ге дейін жеткізу керек. 5 подходта. Приложение жалпы цель 100%, мен қазір 6 тартылғаннан кейін 6%-та тұрмын. Приложениеға ең бірінші кірген кезде точка А-ны белгілеуді сұрайды. Ол дегеніңіз не? Ол тоқтамастан бірден тартылған кезде, жаттығуды бастаған кезде неше рет тартыласыз, соны осы приложениеға жазасыз. Сол точка А-ны белгілегеннен кейін сіздің нәтижеңізге сәйкесінше ол келесі аптаға бағдарлама ұсынады. Яғни неше подход, каждый подходта неше рет тартылу керек, арасына қанша уақыт демалу керек, соны программа өзі встраивать етеді былайша айтқан кезде. Міне қазір экранда көріп тұрғандарыңыздай, бүгін екінші аптаның бірінші күні қазір жаттығуды жасаймыз. Одан кейін приложениемен таныстырып өтейін. Екінші вкладка дейді, екінші бөлім. Бұл жерде негізгі басты мақсат цель 100, бірақ этаптарға бөлінген, яғни 10, 20, 30 деген сияқты. Мен әлі бірінші этаптан өткен жоқпын, сәйкесінше текущая цель деп тұр 10. Соның ішінде 60% орындалды, яғни мен 6 рет тартылған болатын. Келесі статистика. Статистикада күнделікті осы жаттығулардың жиынтығы, яғни жалпы қанша рет тартылып жүрсіз. Одан кейін әр аптаның соңында тест орындайсыз, на выносливость дейді, тоқтамастан. Вот соны осы статистикадан бақылап отыруға болады өзіңіздің деңгейіңізді. Келесі турнирная таблица, ол қажет емес деп ойлаймын. Бұл приложениедағы ең басты керемет функциялардың бірі деп ойлаймын, ол напоминание, яғни ескерту терезесі. Бұл жерде мен бір жұманың ішінде 3 рет дайындалу керек деген кеңес беріледі бұл приложениеда. Мен өзім вторник, четверг, суббота қойдым, яғни арасында бір күн салдым. Бүгін және кешкі 7-де орындаймын, өйткені таңертең таңғы жаттығу бар, үзіліссіз жасайтын күнде, және кешке бір күн турник, бір күн отжимание, солай алмастырып отырамын. Келесі управление данными, менің ойымша бұл телефоныңыз жоғалған жағдайда, немесе басқа телефонды ауыстырсаңыз, осы сіздің статистикаңызды жоғалту болмас үшін керек функция деп ойлаймын. Одан кейін соңғы вкладка, бұл жерде больше приложение, яғни осы приложение жасап шығарған разработчиктардың ұсынатын басқа да приложениялары телефонға арналған. Мысалы, сила титана, 15 минут в планке, отжиманияға бар, 200 отжимания. Мысалға отжиманияны қарайтын болсақ, мысалы, осылай кнопканы басасыз списоктан. Ол бірден Play Market-тағы осы қосымшаны көшіріп алуға арналған сілтемеге бағыттайды. Яғни бірден менде көшірілген, сондықтан осы. Сонымен достар, жалпы карантин уақыты менің ойымша ойыңызды да, бойыңызды да дамытуға, қалыпқа келтіруге керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Сондықтан осы уақытты мүмкіндігіңізді жоғалтпай, тиімді пайдалануыңызға кеңес беремін. Бұл видеолардың соңы емес, тағы да басқа жаттығуларға байланысты, басқа приложенияларға байланысты бөлімдер шығады. Сол себептен каналға жазылып қойыңыздар, міндетті түрде видеоға лайк басып, пікір жазыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі кездескенше.